желтоқсан айында пайдалануға берілетін 200 орындық модульді аурухананың құрылысы аяқталуға жақын. Нысан ашылған соң онда жатқызылған науқастар оттегіден тапшылық көрмеуі тиіс. Себебі жоба бойынша әр төсекке арнайы жүйе арқылы оттегі келіп тұратындай етіп жасалған. Мамандардың айтуынша, қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету мақсатында нысан аумағында түсірілім жасауға рұқсат жоқ. Дегенмен әріптесім Азамат Әуесхан модульді аурухананың әлеуеті жайлы сұрап білді. Тез тұрғызылатын нысанның ауданы 6400 шаршы метрді құрайды. Ол 4 гектар аумақта орналасқан. Қазір негізгі құрылыс аяқталып, ішкі әрлеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бір қабатты ғимарат 8 блоктан. Әкімшілік бөлім, қабылдау диагностикалық бөлімше, операциялық блок бар реанимация бөлімшесі, 4 палаталы блок және қарқынды терапия палатасы блогынан тұрады. Сонымен қатар рентген аппараты, компьютерлік томография және ауадан сағатына 50 текше метр оттегі өндіретін станция орнатылады, дейді мамандар. Модульдің өзі келісім шарт бойынша 6 миллиард 375 миллион теңге. Ауруханадан бөлек сыртына салынып атқан медициналық қалдықтар залалсыздарды ғимаратын переработкасы бар. Машина дезинфекцияларының жаңағы кіріп шыққан машиналардың дезинфекцияларының блоктары бар. Жаңағы 38-ге арналған автотұрақ бар. Сосын трансформаторная подстанция, котельный салынды. Құрылысты Каспако компаниясы жүргізіп жатыр. Мердігер компания бұған дейін Нұрсұлтан, Алматы қалаларындағы модульдік аурухананы салуға қатысқан. Аймағымыздағы аурухана құрылысына бас аяғы 800-ге жуық адам жұмылдырылған. Ал аурухана толық іске қосылған кезде алдын ала белгіленген штаттық кесте бойынша қажетті мамандармен қамтылады. Аталған аурухана жалпы облыстық біздің инфекциялық жұқпалы аурулар ауруханасының бір бөлігі болып табылады. Бүгінгі күні штаттық 200 орынға сәйкес кестесі толық жасалды. Ең бірінші мамандар бұл жерде инфекционист мамандар. Енді одан басқа бұл модульдің айырмашылығы бұл жерде босану процесін жүргізуге болады, операциялар жасауға болады осы коронавирус жұқтырған адамдарға. Сондықтан ең негізгі қызметкерлер сол инфекциялық аурухананың қызметкерлері болып табылады. Және басқа мамандарды керегінше перинаталдық орталықтан, облыстық медицина орталығынан, қалалық ауруханадан, керек болса аудандардан біз сол жаққа тартатын боламыз. Жасалған келісімге сәйкес модульдік аурухана 60 күнде аяқталуы тиіс. Нысанның құрылысы 15 қыркүйекте басталған болатын. Жоспар бойынша 7 желтоқсанда пайдалануға беріледі. Азамат Әуесхан, Рамазан Жүсіпбек, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.